Иә, тораптастар, мынау 2021 алтыншы айдың 2-сі күнгі көрініс, иә. Мынау менің өзімнің арнаулы түсірген видеоларым. Сол кезде малдардың далада туылып, далада жүрген бейнелері. Жатқан сиыр шөптен. Бұл бір табиғаттың ерекшелігі. Ортада бөлісіп отырған жайым ғой. Мен жалпы 2021 Павлодардың түкпір-түкпірлерінің бәрін аралап көзден кешіріп болғандар. Жердің жаманы жоқ, бәрі жақсы, керемет. Бұл сиырларыңды мәшине соқса, мәшинені төлемейсіңдер ме ол жақта? Біз жақта мәшинені төлейміз ғой. Ой, Мәте аға, ол қайда? Солтүстік Қазақстанда қайдағы мәшине? Ен дала, дала. Машинамен 160-180-мен жүргенде 200 шақырымда бір ауыл көресіз. Ен ауыл бәрі жаққан. Ол жақтың жері жетеді, бірақ адамның пиғылы жетсе жері көп екен. Тек адамның пиғылы ғана ол жақта. Жатыр ей бейбіт, мынау не істер, білмей жатқан сиырлар ғой. Трассаның кейлері осылар екен. Жаңа жерден бастап тартып отырмын ғой, жаңа ара жақтан бастап тартқан болсаң ащы болады. Ұзақ. Байқа, байқа, байқа. Нені? Әйтеуір сол анауға ел бармайды екен. Неге? Қыста көлік бармайды. Мынауға Мынаған келетін мына қыста баяғы мына күрап тұрады екен. Анау міндерің ақыл мықты мына осы мына күратып айғай салады әлгі. Күрайтып дәрет құйып соға түннен соға да бар. Осы ауылдың өзінде тұрады ғой. Ауылдың өзінде бір ақыл бар. Ауылдың ақылы. Мықты. Жерің осынікі. Жерің Ha. Ор болады екен ғой жылда. Жақсы болып кетті ғой. Әлі бар ғой, әлі 5-інші айың, әлі енді өтіп бара жатыр. 7-ші, 6-шы ай бір айда көп дейді ғой бұл жерде. Неге? Қашан жаңбыр жауды соңғы рет? Осы жақында жауды, осы 4 күн, 5 күн болды ма? Керемет жауды. Бір күн көп. Жыбырлап таза жауды. Шелекті құйып тастайыншы. Енді аяқта жауады екен, ауа райын бір көріп. Ертең жауады. Ертең? Ертең жауын болды жаңа. Мен 4 күн бұрын ашық болды. Ертең жауын болды. Сонда қай жер екенін білмедім мен ертең. Өсөр ме? Ар жағы болмаса.